ұлттық бірыңғай тестілеуге биыл 97 мыңға жуық түлек қатысамыз деп білек сыбанып отыр. Елімізде ұлттық бірыңғай тестілеу басталды. Биыл түлектер жаңартылған форматта сынақ тапсырады. 146 мыңдай түлек ұлттық бірыңғай тестілеуден бақ сынайды. Ұлттық бірыңғай тестілеудің қорытындысы жарияланды. ОБТ биыл 15-ші жылы болайын деп жатыр. 14 жылдық тарихында 120 балдан жоғары бал жинайтын, яғни өте жоғары бал жинап жүрген оқушылар ОБТ-ға кіргеннен кейін психологиялық жағдайға байланысты, аудиторияның атмосферасына байланысты әртүрлі стресстік жағдайға түсіп қалып, шектік деңгейден аса алмай қалып өте төмен бал жинаған жағдайы осы уақытқа дейін болмаған. Біліміне сенімді, шынайы білім көрсетіп жүрген оқушы ОБТ-ның кезінде ондай стресстік жағдайға түспейді екен. Негізінде оқушылардың барлығы бірдей психологиялық кеңеске мұқтаж емес. Оқушылар білім деңгейіне байланысты әртүрлі стресстік жағдайға түседі. Біз оқушыларды 3 деңгейге бөліп қарастырайық. Біріншісі, ол өте жоғары бал жинап жүрген, яғни тұрақты түрде 120-дан жоғары бал жинап жүрген оқушылар. Екінші деңгей 80 бал мен 120 бал арасында жинап жүрген оқушылар. Үшінші деңгейі 80 балға дейін жинап жүрген оқушылар. Оқушыларға кеңестеріміз: біріншісі, реті келген пән мен тақырыпқа уақыт өткізбей, қай пәннің қай тақырыбына осалсыз, соған көбірек көңіл аударуымыз керек. Екіншісі, бәрін басынан бастап қайталап шығу кеш. Білмейтінімізді үйренуге тырысуымыз керек. Қай пәннен, қай тақырыптан нені білмеймін, сол білмейтін нәрселерімізді қайта шыңдауға тырысуымыз керек. Үшіншісі, математикалық сауаттылық пен оқу сауаттылығы пәніне байланысты. Бұл екі пәнді бір жыл бойы шыңдаған болсаңыз, онда аз уақыт қалған кезінде бұларды қайталаудың, бұлардан есеп шығарудың ешқандай қажеті жоқ, себебі бұл сіздің онсыз да есіңізде. Төртінші кеңесіміз, негізгі 3 пәнге 60 балл, екі таңдау пәнімізге 80 балл беріледі. Сондықтан соңғы бір ай қалған кезінде таңдау пәнімізге көбірек көңіл бөлуіміз керек. Өйткені екі таңдау пәнге 80 балл беріліп тұр. Бесінші кеңесіміз, ОБТ-ға дайындалғанда міндетті түрде уақыт белгілеп дайындалу. Тақырыпты 30 минутта оқып бітіруің керек. Белгілі бір уақытта тапсырма орындауға тырысқан кезіңізде ойыңыз шашыраңқы болмайды. Алтыншы кеңесіміз, ең маңыздысы, өзіңізді мен жақсы тапсырамын, мен қорықпаймын, бұрын тапсырған оқушылардан қай жерім кем, жоғары нәтижеге қол жеткіземін, ата-анамды қуантамын деген сияқты психологиялық тұрғыдан біз өз-өзімізді дайындауымыз керек. ОБТ қарсаңында не істейміз? Күндеріңізді жалғыз өткізбеуге тырысыңыз. Жалғыз болу ойлануға, ойлану стресстік жағдайға алып келеді. Яғни көпшілікпен уақытты өткізуге тырысуымыз керек. Келесі кеңес, жаттанды біліміңізді еске алуға тырыспаңыз. Себебі ол есіңізге түспей қалатын болса, ол сізге қорқыныш пен үрей алып келеді. ОБТ-ға кірген кезіңізде міндетті түрде есіңізге түседі, оған сеніңіз. Келесі кеңесіміз, санаулы күндер қалғанда таңертең ерте тұрыңыз. ОБТ-ға дайындалу барысында түнгі уақытта көбірек дайындалып, күндізгі уақытта ұйқылы ояу күйде жүреді. Ол сізге кері әсер етуі мүмкін. Күндізгі уақытта сергек жүруді үйренуіміз керек. Келесі кеңесіміз, ОБТ-да киетін киімдеріңізді үйде киіп көріп қарауымыз керек. Киіміңіз өзіңізге ұнамай тұратын болса, ол да сізге кері әсерін тигізеді. ОБТ-ға жаңа киім киіп кіруге болмайды. Ол киім сізге қалай тұратындығын әлі білмейсіз. Келесі кеңесіміз, құрал саймандарымызды алдын ала дайындап, олардың жұмыс істеп тұрғанына көз жеткізуіміз. Келесі кеңесіміз, душ қабылдап, тазалап жуынуыңыз. Өзіңізді бір түрлі сезінген кезіңізде сіздің ойлануыңызға кері әсерін тигізеді. Соңғы кеңесіміз, ОБТ күні тойып тамақ ішпеңіз, және жүрек жалғауды да ұмытпаңыз. Егер тойып тамақ ішетін болсаңыз, тапсыру барысында ұйқыңыз келіп, миыңыздың жұмыс істеуі әлсіреуі мүмкін. Таңертең жүрек жалғап шықпайтын болсаңыз, сізді әлсіздік басуы мүмкін. ОБТ-ның оңай болатынына сеніңіз. Осынша кеткен еңбегіңізді ақтай алатыныңызға сеніңіз. Себебі ұлттық тестілеу орталығы сіз тапсыратын кітапшаларды сізді құлату үшін әдейі қиын қылып құрастырмаған. Жай ғана сіздің біліміңізді тексеру үшін құрастырған. Өзіңізді көрсететін уақыт келді. Барлығыңызға сәттілік.